Мүслем Өмірәевті сот ресми түрде айыпты деп тауып жаза кесе, қызметімнен кетуге дайынмын, орынбасары пара алды деген күдікпен ұсталған кезде Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылық министрі Асылжан Мамытбеков осында мәлімдеме жасаған еді. Тіпті шенеунік Өмірәевті қызметіне адал, принципшіл деп сипаттап, жемқорлыққа қатысы бар екеніне сенбейтінін айтқан болатын. Я хотел бы отметить, что, во-первых, Умиряев никогда не занимался вопросом. Біріншіден, Өмірияев ветеринария жайлы сұрақтармен ешқашан айналыспаған. Ал оның тұтқындалғанын жайлы ақпаратты жексенбіні ғаламтор жаңалықтарынан білдім. Егер оның жемқорлыққа қатысы бар дәлелденіп, сот оны айыпты деп тапса, мен отставкаға кетуге дайынмын. Я готов подать.